Ал мектеп бітірушілер кеші Ақтөбеде қалай өтіп жатыр екен? Қазір бізбен тікелей байланысқа шыққан осы өңірдегі тілшіміз Жақсыбек Кемалдан білетін боламыз. Жақсыбек, сөз кезегі өзіңізде. Жақсыбек. Ақтөбедегі мектеп бітірушілер кеші тұңғыш президент атындағы орталық демалыс саябағында өтуде. Бұл жерге 3000-нан аса түлек пен олардың ұстаздары, ата-аналары жиналған. Барлығының жүздері жарқын, көңілдері көтеріңкі. Салтанатты шараға өңір басшысы да келіп, түлектерді 124 балаған түлектерді және алтын белгі иегерлерін құттықтап сыйлықтар тапсырмақшы. Түлектер өз кезегінде білімдерімен сусындатқан ұстаздарына деген алғыстарын білдіруде. Әнмен әрленіп, күймен көмкерілген шараға халықаралық олимпиадаларда топ жарған 70 оқушы да шақырылған. Солардың бірі Темір ауданы Шұбарқұдық гимназиясының түлегі Бауыржан Төреғалиев қазір менің жанымда тұр. Бауыржан, бүгінгі күннің сенің өміріңнен алар орны қандай? Әрине, бұл күн менің есімде мәңгіге қалады. Өйткені үлкен өмірге қадам басқалы тұрмыз. Дегенмен сыныптастарыма, ұстаздарыма деген қимастық сезімде бар. Ендігі мақсатым жоғарғы оқу орнында да үздікке оқып, елімге сыйлы азамат болу. Болашақта елімді, туған жерімді көркейтер, кәсіби сәулетші болғым келеді. Осы сәтті пайдалана отырып, тәлім тәрбие беріп, әрқашан қолдау көрсеткен ата-анама және де білімнеріме сусындатқан Шұбарқұдық гимназиясының ұстаздарына зор алғысымды білдіремін. Рахмет, Бауыржан. Жалпы Ақтөбе облысында биыл 6431 оқушы мектеп бітірді. Оның 4671-і ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысқан болатын. 156 түлек алтын белгі иегері атанып, 66-сы үздік аттестатқа ие болды. Ал бүгінгі думанды кеш түлектердің ән мен биіне ұласып, шара соңы мерекелік отшашумен аяқталмақ. Астана. Рахмет. Барлық түлектерге сәттілік. Ақтөбеден тікелей байланысқа шыққан Жақсыбек Кемал.